Менің аты жөнім Амирова Шолпан Қуанышбек қызы. Осы Алматы облысы Кеген ауданы Шырғанақ ауылында тұрамын. Менің қазіргі уақытта жекеменшік балабақшам бар. Сол балабақшада 10 адам жұмыс жасаймыз. Осы балабақшада жұмыс істейміз барлығымыз. Ауылда, осы Шырғанақ ауылында. Мен кәсіпті 2018-дің 4 декабрь күні аштым балабақшаны. Ашылу салтанаты болды осы жерде. Мен бұрыннан осы КМФ-пен жұмыс жасаймын. Барып жігіттермен сөйлесіп, осындай балабақша ашсам бола ма, үлкен суммада ақша алсам бола ма деп алдын ала барып консультация алып, содан кейін барып ақшасын алып, осылай балабақша ашып кеттік. Сонымен жұмысымыз қазір жақсы. Осы мына КМФ-тің арқасында өзіміздің филиалдағы жігіттердің, операторлардың бір қалыпты жұмыс жасауы, бізге деген жақсы көзқарасы. Біз өзіміз барып айтқан ақшамызды уақытында ала аламыз. Группа аштық. Өзімізге жақын жақсы қыздармен, бірге араласатын қыздармен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Міне 6 жылдың көлемі болды осы балабақша ашылғалы. Жақсы жұмысымыз. Ақшамызды уақытында аламыз. Бір жақсы залогсыз, әрі оңай, әрі тез алып жұмыс жасауға мүмкіндік бар. Үлкен мүмкіндік бар. Біз Арумис деген группамен, осы КМФ-та Арумис деген группамыз бар. Сол жерде жұмыс жасағанда алдында басында әрине қорқыныш болды. Бір-біріміздікін төлей аламыз ба, көмектесе аламыз ба, бір-бірімізді уақытында жауап бере аламыз ба деген. Жоқ, қазір сол қыздардың арқасында, бір-бірімізге деген сенімнің арқасында қолдап, уақытында төлей алмаған қыздарды көмектесіп, ақшамызды бір қалыпты жинап алып, бір-бірімізге сенімді түрде тапсыра аламыз. Мен КМФ-ті таңдаған себебім, КМФ-та бізде ешқандай кедергі жоқ. Алуға барып жұмыс жасаймын осындай мүмкіндік болып тұр, маған көмектесіңдер дегенде тез арада шешіледі барлық проблемамыз. Тез арада жұмыс жасап, ары қарай толтыратын қағаздарымызды толтырып, қолымызды қойып, жұмысымызда алатын суммамызды нақты, керек суммамызды айтсақ, сол сумманы алуға мүмкіндік бар. Мына КМФ компаниясына көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз. Біз алда да көптеген жұмыстар жасаймыз деген үміттеміз. Біз сіздерді жақсы көреміз. КМФ алға. Мен аты жөнім Нұрғали Айгүл Мәкенқызы. Осы Алматы облысы Кеген ауданы Шырғанақ ауылында тұрамын. Осы КМФ-тен кредит алғаным бәленбай жыл болды. 6 жылдай болып қалды. Кредит осы ауыл шаруашылығына байланысты мал өнімдерін көбейту үшін алдым. КМФ жақсы, өте сапасы жақсы. Қысылған уақытта осындай көмегін аяған жоқ. Мен кәсібімді осы мал өнімінен бастадым. Малды көбейттік, әсіресе сиыр өнімін көбейттік. Сүт өсіріп, сүтпен айналысып, құрт май жинап, арғай сосын жылқымен айналыстық, жылқы басын бастадық. Жолдасым екеуміз өстіп ақылдасып, кімектен кредит алып, мал өсірдік деп ақылдастық та сол мал өнімдерін еттік. Сосын арғай осы балабақшаға жұмысқа кірдім. Балабақшаны істегенім осы 6 жыл болды. Осы садик ашылғалы бері осы балабақшадан топпен алған. Бір-бірімізге көмек жасау жағы ұнайды. Мысалға өзіміз құя алмай жағдайда болса, қасымыздағы топтағы адамына көмектесіп, ақшасын құйып беріп тұрады. Қысылған уақытта бір-бірімізге көмектесеміз. Сол жағынан да ұнайды. Бір жақсысы, бұл КМФ-ке мүлікті қоймаймыз. Біз кепілдікке бір-біріміздің жауапкершілігімізді қоямыз. Біздің кепілдігіміз сол, біздің достығымыз сол. Осы алдыңғы жоспарымда КМФ бар. Жаңағы енді мал өсірдім дегенде енді тағы да қой өнімдерін өсірсем ба деген ойы бар. Қора салып, осы мал шаруашылығымен айналыссам деген арманым да бар тағы да ары қарай. Осы КМФ-імізге мың алғыс айтамын. Алғысым шексіз. Облысы Кеген ауданы Шырғанақ ауылында тұрамын. 6-7 жылдан бері КМФ-тан алып келе жатырмын. Ортамызда 5 қыз бар. 5-6 малым бар еді, қазіргі уақытта 100-ге жетіп қалды. КМФ-тан алып тұрамын. Қыздар бірімізге біріміз әйтеуір көмектесіп, жабуға тырысып. Енді КМФ-ға рахмет. Рахмет енді малымызды өсіріп,
арқарай дамытып келатқанбыз, дамытып келатырмыз. Енді арқада отпадан да арқарай өсіріп, тағы да аламыз деген ойымыз бар. Рахмет КМФ-ға көп-көп. Менің аты жөнім Жұмағали Айгүл. Осы Шырғанақ ауылының тұрғынымын. Арымыз тобында мүшем. Мен қазіргі уақытта саудамен айлансам. Өзімнің жекеменшік магазинім бар. Сол жерде халықпен жұмыс жасайым. Енді осы кәсіптің таңдағанда осы ұнайды маған. Сауда жасау, жеке кәсіпкер болып, халықтың жақсылығына бөленіп. Маған осы кәсіптер ұнайды. Оның үйін мен бұны 2009 жылы ашылды. Содан бері жұмыс істеп келем. КМФ компаниясына 2012 бері қарай клиентпін. Енді группа қалай құрылғанда өзімнің таныс келіншегіміз екеміз. Жаңағы Шолпан екеміз бастадық қой бұны. Қатарымызға қыздар жинадық. Үлкен бір армис деген топ болдық. Тобымыз өте жақсы, жақсы жұмыс істейміз. Шолпан екеміз гарант осы группада қазіргі уақытта. Құя алмай жатқан жағдайда, жаба алмай жатқан жағдайда бәріміз тіл табысып бірге жабысамыз. Жаңа төлемеген ақшаларын. Сол өте жақсы группа, жақсы жұмыс істейміз группамыз. Енді бастапқыда қорқыныш болғаны рас. Енді топпен жұмыс істеу, оның үстіне бұл армис тобына гарант болу деген қорқынышты болды. Бірақ кейін келе бұның өте пайдасы бар екенін, өте жақсы КМФ банктің өте жақсы екенін білдік. Бұл КМФ банктің артықшылығы, бастапқыда қорққанымыз рас, бірақ қазіргі уақытта ешқандай қорқыныш жоқ. Өте жақсы банк. Кепілдік туралы басқа банкке барсақ бізден кепілдік сұрайды, жеке мүлік қой деген сияқты. Ал бұл банкте ондай емес. Сол себепті сенімдіміз, бірімізге біріміз сеніп, жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Енді алдағы жоспар, алла бұйыртса, осы КМФ банкпен 11 жылдан бері жұмыс істеп келеміз ғой. Енді алдағы уақытта тағы да осы ары қарай жұмыс істеп, дамып, халыққа қызмет көрсету орталығы болып тұрғаннан кейін, сауда болып тұрғаннан кейін тағы да алдағы уақытта тағы да ақша анау-панау алып жұмыс істеу біздің жұмыс басқа не. Енді КМФ банкке мен рахметімді айтамын. Осы КМФ банктің арқасында, сол жерден алып жатқан ақшаның арқасында елмен, халықпен жұмыс істеп, азын-аулақ ақшамызды тауып, бала-шағамызды бағып жатқанымыз рас. Сол себепті мен КМФ банкке рахметімді айтамын. КМФ жасасын, КМФ алға.